Мен мына ойымды шашыратып жібермес үшін сіздерге байыптап мына жазып әкелген не айтайын деген түйіндеп оқып беремін. Осыған рұқсат етесіздер ғой. Ең бірінші мәселе желтоқсанның түп тамыры не деген де қатты толғандым. Осы толғанысымды сіздермен сырласайын деп отырмын. Бөлісейін деп отырмын. 1986 жылы Алматыда болған қанды желтоқсанның тамыры тым тереңде жатыр. Бұл тәрізді халықты қан жылатып, қапыда қалдырған нәубеттерді сараптап, әділет пен ақылға жүгінген шындықтан табылған түйіндерді тарих беттеріне айпарадай анық та айшықты етіп жазу болашақ ұрпақ алдындағы парызымыз болса керек. Олай болса, мұндай оқиғалардың ең негізгі себебі неде? Ашшы болса да анығын айтсақ, ол халқымыздың ішкі бірлігіндегі ақаулардан дерелік. Бұл кезеңнің дәлелі ретінде сонау тарих тоңдиығына үңілсек, 1718 жылы әзтәукенің өлімінен кейін ақ бас-басына билік құрмақ болып 300-ге бөлініп берекесі кеткен еліміз 3 ғасырға созылған бодандықты бастарынан өткізіп, енді ғана егемендігін алған ел болып отырмыз. Бірақ егемендігімізді алғанмен әлі де экономикалық дербестігіміз қолға тиіп қоймаған, еш уақытта да естен шығармаған. Ендігі жердегі халқымыздың ішкі бірлігі мен берекесі бұдан бұрынғы қай кездегіден болса да мықты болу керек. Қазақ халқы бұрынғы жіберген қателіктеріне моноұлттығына қарамай қасірет шексе, ендігі берекесіздігінен көп ұлттылықтың зардаптарын қоса тартатындығын қас қағым сәтте ойымыздан шығармауымыз қажет. 1800 даланда тек қана қазақ болған, еш ұлт болмаған. Моноұлттық деп тұрған себебіміз сол. Сол кездің өзінде жіберілген қателікті біз қазір кей кезде айтамыз, қанымызды мақтаймыз, биімізді мақтаймыз. Оларда қаталық болғанын айтпаймыз. 18-ші ғасырға дейін мына қазақ даласында бір қазақтың халқына арнап медресе, 14-ші, 15-ші ғасырда Азия мен Еуропада университет, академиялар ашылды. А қазақ даласында бір медресе болған. Міне, мақтап жүрген қаның түрі, мақтап жүрген дінің түрі. Бұның барлығын мына ұрпағымызға біз айтуымыз керек. Сол кезде жіберілген қаталықтан міне қасірет шегіп 300 жыл бодандықта отырдық. Бейшара болдық. Ал қазір міне ол кезде біз жаңғыз қазақ халқы болып тұрғанда осылай болды. Ал қазір міне Құдайдың құтты күні президентінен бастап басқаның барлығы 130 ұлт дейді. Үлкен қаталық. Қазақстанда бір ұлт бар, ол қазақ халқы деді. Басқаның барлығы келушілер, келімсектер, бұлар диаспоралар. Ертең сенің басыңа күн туса, бұның барлығы өз отанына барып, рақаттанып, өз халқымен жүреді. Орысы орыс, корейсі корейс, барлығы. Тентіреп, қасіретін шегетін табы осы даланың үстінде қазақ. Міне сондықтан бұл желтоқсанның мәнісін ары қарай талдасақ, екінші себеп ішкі берекесінен айырылып бордай тозған елді міндетті түрде құшартып басқа жұрт бодандығын алып жылымдай жұтып бірте-бірте кемікте үңгіп отарлау саясатының обыр әрекеттерін іске асыра бастайды. Міне қызықты қараңыз. Қазірдің өзінде міне біз жерден айырылдық. Қазақтың жері деп айта алмайтын күйге келдік. Жер сатылды, тіл саудаға түсті, дін жарым жартылан, тіл болмысымыз осындай құрға ауысты. Осының бәрін қалай естеуіміз керек. Осының бәрін қатты ойлануымыз керек. Жаңғыз ұлтты болып тұрған кездің өзінде анандай көп қаталықтар жібердік. Енді дұрыс басқара алмаған қан сұлтандардың әсерінен. А мына көп ұлттымыз деп қақсап жүргендегі күйіміз ертең не болады?
Кешегі сабап жатқан, кешегі ана күрт, төрт жастағы балаға озбырлық жасап жатқан. Бұның бәрдігі ойым ба? Міне желтоқсанның мәні қылды. Қапы қалған қалық өз басының еркіндігін аңсап, үнемі торға түскен торғайдай бұл күніңмен ауыр қақтығыстарға барудан жасқанбайды. Міне қазірдің өзінде біздің даламызда үлкен апаттар тосып тұр. Әне шешенмен қақтығысты, әне күртпен қақтығысты. Қақтығыс әлі көп болды. Мәселен, 1789 жыл. Сіздер тарихтан білсеңіздер, балапандар, мына қайғыластың басқа мына отырғандар. 8-9 болды, білерім бір. Бұл 1789 жылы Француз революциясы болып жатты Еуропада. 1789 жылы алғашты ұлт азаттық қозғалысын көтеріп, сырым датып бабаларын. Міне, 17 жыл шайқасты. Бірақ іштеме жоқ қалды. Мына қараңыз. Сырымдатып басқарған ұлт азаттық қозғалысы 17 жылға созылса, атақты 1846 жылғы Кенесары Наурызбай көтерілісі үздік создық созылып 17 жылдың көлемін қамтиды. Кешегі 1916 жылғы халқымыздың еркіндігін аңсаған көтерілісінде шындығын ұрпағымызға көтерілісінің де шындығын ұрпағымызға әлі ашып бере алғанымыз жоқ. Немесе 20-30 жылдардың аралығында әр жерлерде болған ереуілдің санының өзі 300-ден асады. 10 жылдың ішінде 300 ереуіл, бұның барлығы әлі айтылмайды. Тіпті кешегі 1959 жылғы Теміртау қырғыны, я болмаса 1979 жылғы Ақмола облысына немістерге автономия ашып бермек болған шешімге қарсы шыққан халқымыздың жігерлі де батыл әрекеттерінің арқасында ата-бабамыздан қалған жеріміздің тұтастығын сақтап қалған едік қой. Бұл кешегі біз студент болып жүрген кезде, студент емес, интеллигент болып жұмыс істеп жүрген кезде болған нәрсе. Бірақ бұны көрген адамдар Ақмоланы автономия қылам дегенде маған барлығы танысты. Ана еркіншілік, ана Барамқұл, ана Құрғалжыдан атқа мініп ап, жалбағай тымақтарын жамылып ап, сойылдары қолында қазақтар шығып барып осылай тоқтатқан. Мына автономия. Бұл тарихи шындық. Қаршықтың халқымыздың жігерлі де батыл әрекеттерінің арқасында ата-бабамыздан қалған жеріміздің тұтастығын сақтап қалған едік қой. Ендеше Алматыда болған 1986 жылғы желтоқсан оқиғасында сол ұлт азаттық көтерілістерімен сабақтасып жатқандығымен қоса еркіндігін аңсаған жұртымыздың рухы өшпегендігін бүкіл әлемге паш етілді. Мінекей осынау оқиғалардың барлығының мақсаты бір ғана еркіндік үшін болғанымен әрқайсысының өздеріне лайықты әртүрлі себептері бар. Желтоқсан оқиғасының ұлт азаттық көтерілісі деп санаймыз, айналайын. Бұл жатқан жерлері торпа болсын. Желтоқсан оқиғасына қатысып, сіздер көрсеңіздер ана Алла жар деген кино. Бүгінгі дейін коляскада отыр желтоқсандықтар. Бүгінгі дейін жарымжан болып отыр. Онда ешкімнің шаруасы жоқ. Ал ол жастар бізге не берді дейсіздер? Біздің бүкіл бас жарылса бөрік ішінде дейді қазақ айта. Бүкіл халқымыздың рухын сақтап қалды. Егер желтоқсан оқиғасы болмаған жағдайда біз рухымыздан айрылған мына тоңды қара жерді бетімізбен басып жүреді. Желтоқсан 86-ның себебі. Себеп. Ешқашанда себепсіз салдар болу мүмкін емес. Ендеше 1986-ның да өз себебі бар. Сол себепті ашыңқырап айтпасақ, бұл оқиғаның мәнін де толық мағынасында ұғына алмаймыз. Жалпы Қазақстанның кең байтақ жері де, осынау тарыдай шашылып жүрген момақан елі де, Совет одағы атты империяның небір қанқұйлы әрекеттерінің тәжірибе жасар лабораториясы болғаны анық.
Бұл лабораторияда ол тілді құртудың, ұлттық сананы сансыратудың, халықтың жігерін жасытып, намысын аяққа басудың, тіпті 19 облысты неше түрлі полигондарға айналдырып, атым атты Аждаханың аузына да аямай салғандары қазақ халқы етегінесіне мәймін көлеміз. Бүкіл 19 облыс, мен түгел аралаған адам, бір облыс жоқ, атым қаруы жармаған, жер астында. Міне, Орал, Атырау, Маңғыстау, барлық жер астында атым қаруын сынаған. Ана тайсойған азғыр деген жерлердің бәрін араладым. Оларға лабораторияда тәжірибе жасайтын ақ тышқан да бір, атом бомбасының тозағына өртеген қазақ халқы да бір, тек тәжірибе жүргізуге тұтынған тіршілік иесі болды. Міне мұның жауабы да, құны да қайтарылуға тиісті. Армения рас па өтірік пе, Түркияда геноцид жасады деп дау көтеріп жатыр. 1 миллион арменді дейді. А біз 2.5 миллион халқымыздан 37-31 жылы айрылдық біз. 20% халқымыздан айрылдық. 13 жыл түрік тектес халықтың ішіндегі ең көбі қазақ халқы болған. Міне. Қабағат ауыр қатыгез заманда сан түрлі халықтардың өкілдеріне сүйкімді де сүйікті болған қазақтың қасиетті ұлдарының бірі Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың тұлғасына тоқталмай өту мүмкін емес. Міне, біз артында қалып оның істеген ісін көрген адамның өзі Қонаевты біз әлі зерттей алмай білмей отырмыз. Өзінің аяр саясаттарын жүргізуге шебер зұлым империя Қазақстан халықтар достығының лабораториясы деп өтірік пәлсапаның өрнектерін құрды. Бірақ олардың дәріптей беретін интернационалдық достықтарының сыйқын империя құлағаннан кейін бәрімізде көзімізбен көргендей болдық. Ұлты араздықтары бүгінге дейін жалғасуда. Қараңыз, Әзербайжан мен Армен не болды? Бүкіл Прибалтика не болды? Кеше тіпті Украинаның ішінде не болды? Тәжікстанның ішінде не болды? Ал интернационалдық лаборатория. Осы тұста ерекше әлемдік деңгейде көзге шалынған Қазақстан халқының арасындағы татулық пен уақыт ауыртпашылығына шыдай білген төзімділік тіпті дүниесін таңғалдырып отыр десек те болады. Міне осы Қазақстандағы шынайы достықтың қалыптасуына демегендей асыл азаматтың сіңірген еңбегінің жемісі екен әлі де тереңдей зерттеп талданы таратып айтуымыз керек. Бұл кісі бүкіл қазақстандықтардың ұлты мен ұлысына қарамай барлығының да сүйікті басшысы бола білді. Сондықтан да кешегі 90 оқиғасының негізгі бір себебі осы аяулы жанның тұнығын ұлайлар, қадырын аяққа басқан империяның кеуде соқтығына тайсалмай қарсы шыққан жастық жалының адуыны болады. Сол адуынды алау тіпті азу алты қарсы империяның қасқа тісін қағып алғандай дүниесін дүр сілкіндіріп оның аярлыққа толы айлалы қалықшылдық пердесін дарылдата жыртып бетінен алып тастады. Пердесіз қалған бетті бүкіл Совет одағының халықтары да дүниесінің елдері де анықтай түсіп көрді. Міне содан кейін Қызыл империяның шаңырағы шайқала берді. Бірақ оның жығылып бара жатқандағы тұяғының серіппесінен де Алматыдан кейін Балтық жағалауында, Кавказда, Москваның өзінде де өрескел арсыз қан төгістер болды. Бұлардың да анық шындықтары әлі айтыла қойған жоқ. Осы уақиғалардың бәрі ғылыми негіздерде зерттеліп, ақ пен қарасы айқындалғанда 1986 жылғы қазақ жастарының жан қиярлық өжет әрекеттері әлемдік кеңістіктерде талданып, өзінің нағыз бағасын тарихи деңгейдегі сипатта алатын болады. Өйткені алыстап барып сырттан қараған сәттерде қандай құбылыстың болмасын нағыз нақыштары мен
бояу айқын көрінетін, көрінетін болады. Тіпті сол кезде қазір өзіміз байқай алмай жүрген сәттердің де мәнашылары қарағылды қақ жарып айтылған әділ баға қашан айтылса да кешілік жасамайды. Бүгінгі таңдағы ең үлкен мақтаныштарымыздың бірі сол димекең салып берген шынайы достықтың жолынан шықпай атамыз қазақ өсиет етіп қалдырған адамның күні адам мен дейтін тұжырымының мәнін де терең түсінуіміз керек. Сонда ғана осы мәнді түсінгенде ғана ата айтқан ұғып баба жолын қуған қасиетті ұрпаққа айналамыз. Түйін бір рет алды. Табиғаттың заңы бойынша өзгермейтін, өркенін жайып өзгеше күйге ауысып жетілмейтін құбылыс жоқ екені белгілі. Сол сияқты 90-86-ның да қадір қасиетін айшықтап, оның 20 жылдығын атап өту арқылы ел намысы үшін қыршынынан қиылып, жас өмірлерін қиған ұлдарымыз бен қыздарымыздың аяулы ұрықтарына тағзым етпекпіз. Бүгін міне тағзым етіп отырмыз. Еркіндігімізді алған ел болғандықтан да жастарымыздың қаны тамған алаңға еңсесін асқар тау мен астастыра, айбынын жұлдыздарға атылған жолбарыстай етіп, алтын мен аптап күміспен күттеген заңдар ескерткіш тұрғызуды кешеуілдетпеген жөндір. Кешегі 90-ға ербетіп қойған дүние бұл 90-ның ескерткішіне жатпайды. Бұл мазақ. 90 бүкіл әлемдік полос. Алаңды арылған машинаның жүн ойнағынан тазарту керек. Бұл дос сүйіні дұшпан күйінетіміз. Жалпы дербестігімізді алған 16 жыл ішіндегі өзгерістер аз емес. Оның бәрін айтып қалдырып жатудың да қажет шамалы дей тұрсақ та, жоғарыда айтылған ата-баба жолынан таймай, уақыт тамырын дәл басып, мемлекетімізді межелі мақсатпен дұрыс басқару қажет ақ. Міне осы арада айтылатын ең тұғырлы да тұрлаулы ой, ол қазақ халқының өз ішіндегі береке бірлігін көздің қарашығындай сақтаудың жолдарын айту болып табылады. Оның жолдары халқымыздың өткен тарихындағы сан соқтырған сарсаңдар мен азғындауға жетелеген ақаулардың мәнін түсініп, ендігі жерде ондай әрекеттерге апаратын қылықтарға аямастан құзбырау салуымыз керек. Ондай ақаулардың атын атап, жөнін жөндеуіме қоса, келешек ұрпағымыздың тәрбиесінен от пен өртігіндей етіп аластағанымыз жөн болмақ. Мәселен, қазақ үшін тарихтың бір тар кезеңінде тап болған 300-ге бөлінушілікті 300 деген. Мен бұған талай мақаламдарына 300 деген. 300 деген не екенін қазірға дейін біздің жастарымыз білмейді. Ажыратып айтып жүрген ел жоқ міне. 300 деген қазақ халқын біз жауһар тасқа балайтын болсақ, 300 деген дүние соның ішіне түскен қарабас құрт. Асыл тастың ішіне түскен қарабас құрт міндетті түрде бұрт жарат. Қазір Кореец те, ұйғыр да барлығы сенің 300-іңді өте жақсы біледі. Қазақтың 300-і жүзді айтып үгіттегенде олар. Үйткен жан сүйісіне бөлшектеу керек. Береке бірлігінен айыру керек. Қазақ егер адам болам дейтін болса, бұл жаңағы мадан қан сұлтандардың әтегі еңгізген, мен бағана айттым ғой, 18-ші жылы өлген Әзтәукеден кейін міне, 300 қатты қозғалып, Әзтәукенің 3 жылы қазақты 300-ге бөліп ап, 3 қандыққа бөліп ап кетті. Міне, соның салдарынан Ақтабан шұбырынды алқакөл сұлама болды. Үш жүзге бөлінушілікті не халқымыздың тегіне пайда бермейтін, не қадыр қасиет қабілетіне әсер етпейтін, көлі-көлі жағы асса көп, тозығы жеткен қасиетсіз дәстүрмен бірі ретінде аластауымыз керек. Жалпы дәстүр дегеннің өзі қалып болып қабылдаған тәртіптің түрлері мен қоғамдық ережелердің жиынтығы деп білсек дейді. Мына қызық, міне дәстүр салтымызды жүргізейік дейді. Дәстүр салт деген не екенін міне
Сіздерге дәстүр салт деген әр халықтың бұл ата заңы қарақтар. Конституция дәстүр салт деген. Бұны дәстүр салтты кез келген халық қауым боп қалыптасқаннан кейін сол ережелерді қажетті ережелер дәстүр етіп қабылдаған бұны. Арнайы қабылдаған. Мысалы қазақтан міне жет атаға деген қыз алыс болу дәстүрі бар болатын болса бұны өзінен өзі кірмеген. Бұл таңға жайып құбылыс қой жан. Бұл Қорқыт әл-Фараби заманынан қазаққа дари отыр. Қайттан әлсіреген кезде мына қызықты қараңыз. Ана жиренше шешен ауырып жатқанда біздің міне осы жерден шыққан Албан Өтейбойдақ деген ғұлама болған. Мен дәрігермін. 20 жыл асқазан хирургиясына операция жасаған адам. Біз медицинадан бүкіл вакцинацияны пастер жасады деп француздың ғалымы деп жүрсек, Өтейбойдақтың дүниесін оқыған уақытта мен талып қала жатадым айналайын. 14-ші ғасырда міне тананың мына әукесіне микробтың несін жіберіп, мына қана жерде онда холодильник ішінде жоқ қой. Сол мына жерде тұрған жаңа сыбыртқыны сақтаған. Содан алып инемен мына теріге бүйтіп екті қой бұрын, сүйтіп егіп бүкіл эпидемиядан сақтаған. Міне сол Өтейбойдақ жиренше шешен ертіп әз Жәнібекке келген уақытта айтады. Өзгеден озып ерекше қасиетімен танылған жүйрігің бар ма деген сол жүйрікті алып келдім деп Өтейбойдақ таныттырады. Сонда жаңағы сын айтқанда еліміз ел болу үшін нені айтасыз дегенде Өтейбойдақ айтады. Әз Жәнібекте хан тақсыр біздің ата бабамыз осылай осылай жеті атаға дейін қыз алыс болды. 9-шы Қорқыт заманына, Фараби заманына, Фарабидің еңбегін түгел оқыған адам Өтейбойдақ. Фараби заманынан осы дәстүр қалыптасып еді. Бұл өте қатты жағдайсыз жайға түсіп әлсіреп бара жатыр. Сіз бұйрығыңызды осын жаңғырт қайттан жөндесіп деп шығартсаңыз екен дейді. Міне осыны түскен әл Жәнібек 14-ші ғасырдан кейін қайттан біздің мына жеті атаға дейін қыз алыс болды. Осы салтымызды қайттан етті. Жеті атаға дейін қыз алыс болу дегеннің не екенін білесіздер ме балалар? Міне мектепте оқып жүр. Бүгінге дейін ең үлкен дәстүрімізді балалар білмейді. Жеті атаға дейін қыз алыс болу деген бұл табиғи сұрыптау деген. Табиғи сұрыптау. Ана Дарвиннің ашқан үш жаңалығының ішіндегі өмірдегі ең үлкен қалған дүниесі осы табиғи сұрыптау. Осыны біздің халқымыз 9-шы ғасыр, 12 ғасыр бұрын тіршілікке алып келеді. Осылайша қоғамдағы құбылыстар тазарып, жаңғыра түрленіп отырмақ. Міне қазақ үшін сондай қауіпті тозған дәстүрдің бірі осы 300-ге бөлінушілік болып табылады. Егер шынын айтсақ, бұл халқымыздың қаш жауларының пайдаланатын ең оңтайлы да іштей үретуді жылдан тарататын ежелден келе жатқан ескі тәсілдердің бірегей екенін ұғынатын мезгіл жетті. Бұл жайында көптеген дәлелдер мен бұдан да бұрын бірнеше рет жазылғандықтан түсінетін жұртқа бүлк еткізіп айтқанның өзі де жетіп жатса керек. Мінекей желтоқсан мәселесін сөз еткенде ең алдымен ойға келетін халқымыздың амандығы мен келешек ұрпағымыздың береке бірлігі және шаңырағын көтеріп жатқан жас мемлекетіміздің таңды да дархан болған армандаймыз. Келешекке көшімізді бастаған осы жолда аруақ болды, Алла жар болсын деп мінәжат еткіміз келеді.